Сәлем достар, сіздермен Мөлдір. Бүгін сіздерге таңғы асқа өте жеңіл әрі тойымды болатын сырники рецебімен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Құрамына сүзбе, қант, жұмыртқа және ұн қажет. Ыдысымызға алдымен сүзбемізді саламыз. Қантымызды саламыз. Жұмыртқамызды саламыз. Және ұнымызды салып, барлығын бір келкі етіп араластырамыз. Мен ұнды алдын ала илектен өткізіп қойдым. Консистенциясы осындай болу керек. Массаның бір бөлігін мұздатқышқа қатырып мұздатып аламын, себебі кез келген кезде дайын болып тұрады. Шамамен осындай етіп алып, осындай арнайы формамен дөңгелетсеңіздер болады, немесе стаканның көмегімен де дөңгелетуге болады. Мына бөлігін мұздатқышқа мұздатамын. Міндетті түрде астына пергамент қағаз төселу керек. Ол 24 сағатта мұздатылады. Табамызға шамамен 1-2 ас қасықтай май құямыз. Майды қыздырып, қызып тұрған майдың үстіне сырникиларымызды осылай қойып шығамыз. Оттың асты орташа болғаны дұрыс. Және де осылай қызара бастағанда аударып, екінші бетін қуырып аламыз. Егер майлылау болып кетсе, қағазға немесе осылай салфеткаға қойып алсаңыздар болады. Қалауыңызша таңғы асқа осылай әсемдесеңіз болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Отбасыларыңызға ұнайтынына толықтай сенімдімін. Видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Сіздердің қолдауларыңыз мен үшін өте маңызды. Ал мұздатылған сырникиларды арнайы осындай пакетке немесе салафанға салып, қайтадан мұздатқышқа қойып қоясыздар. Қолданар кезде дәл осы күйінде қызып тұрған майға салып ала бересіздер.